облыс орталығында алаш саябағының құрылысы 8 жыл бұрын басталып әлігінге дейін аяқталмады Демал орнын салуға 800 миллионан миллионнан астам қаржы бөлінген әзірге саябақтың құрылыс жұмыстары тоқтап тұр себебі жоба қайта қарастырылу үстінде бұл мәселе партиялы бақылау комиссия мүшелерінің кезекті отырысында талқыға түсті 24 гектарда омақты құрайтын алаш арыстары саябағында тас төсеніштер қопарылып қалған қараусыз қалған құрылыс алаңы қоқысқа толы Бұл жобаның түзетуін көкшетау қаласының әкімдігі мақылдамаған, себебі бағасы 2 миллиард тенгені құрады қала әкімінің орынбасары дәулет жүнісов 8 жыл бойы салынып келе жатқан саябақ келер жылдың маусымында пайдалануға беріледі деп сендірді 2018 также была 2018 жылы да конструктивті емес түзету енгізілді ол жердегі өзгеріс 95 миллион анасты. бұл жобаға стелла аквапарк спорт залы жастар сарайы және антеатр кірді ол кезде қашетті көлемде қаржы бөлімбеген өздеріңіз жақсы білесіздер қазіргі уақытта мердігер шарт аясында нысанның құрылыс жұмыстарын аяқтауға жақын қалды қоғамдық дәретхана жарықтандыру электр байланысы салынды сондай ақ көтерілген өзекті тақырыптардың бірі құрғылысы әлі аяқталмаған әлеуметтік нысандар мектеп салымбады. тағы да құрылысы аяқталмаған әлеуметтік нысандар көп Шуче бурабай курортта аймағының су тазарту құрылғыларының да жұмысы соңына дейін аяқталмаған колледж жатақханасы да бітпеген қала бойынша жеке құрылыс компанияларының заң нормаларын сақтамай салып жатқан көппәтерлі тұрғын үйлеріне қатысты мәселе көтерілді барлық мәселелер партиялық бақылау комиссиясының қадалауына алынып кемшіліктерді түзету үшін екай уақыт берілді лаура Дөлетпек, Динар дүйсенова көкше ақпарат